бүгінгі білдіршін ертеңгі болашақ. Ел елгезек балаларын танысын, теледидар алдында телмірген жеткіншектерге үлгі болсын деп, болар баланың кезекті шығарылымын жалғастырамыз. Астарлахатың студиясында қылығымен әлеуметтік желінің жұлдызына айналған Аделя Жандос қызы. Вирустан сақта деп, инстаграмның трендіне шыққан Таң Нұрымұлан. Болашақ боксер Али Досман және бес аспап Рауаш Жарылқасымов. Тәрбиесі тау бесіктен басталған тәтті жеткіншектермен жақынырақ танысайық. Еші, маға цыбырсыны. Ендеше жас блогер Аделя және оның әкесі Жандос Түбеков Мырзаны Астарлахатың студиясына шақырамыз. Бүгін тұңғыш рет Астарлахаттың студиясында. Саламатсыз. Аделя, армысың? Саламатсыз. Қош келіпсің. Саламатсыз. Сәлеметсіз бе. Қалай, отырамыз ба? Жүріңіз, отырыңыз. Бірге сөйлесек, танысайық. Аделя, сен кіммен келдің бүгін? Мама мен, папа мен, келдім мен. Қайда олар? Папан қайда? Мұны дәкеш. Папан табу өте қиын. Қайда отырген папасы? Папасы. Мама. Папасы? Папасы. Папасы қайда? Папасына жетті. Мұны жерде көріп тұрсыздар ма? Саусағымен көрсетіп жатыр ғой. Мама қайда? Мамасы ше? Мамасы қай жерде? Мамасы на жерде. Мамасы? Қанекей мамасы? Тұрсыншы біз көрейік мамасы. Мамасына қошемет, қошемет көрсетеміз. Аделя, сен жасын қаншада? Нешедесің? Елмай. Қазір сана балайық, тоқтай тұрыңыздар, е? Қанша? Бір? Бесте. Бесте. Керемет, сен беске дейін санай аласың ба? Сана күрші, қанекей. Бір, екі, үш, түрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз. Беспен біз шектелмейміз. Тоғыз. Тоғызға дейін санай аласың, е? Мінекей, көрдіңіздер ме? Қошеметтеріңіз. Аделя, сенің инстаграмың бар екен ғой, е? Да. Бар ма? Да. Қалай аталады сенің аккаунтың? Аделя Жандос қызы де. Аделя Жандос қызы. Қалай? Аделя Жандос қызы. Ооо, сонда сен блогерсің ба? Да. Блогер деген ол кім? Есет, сен естейсің? Білеймін де. Мен білейм. Өзім білеймін. Өзің білейсің, е? Тағы не істейсің? Тағы видео түйем, тағы тик-ток түйем. Видео, тик-ток, видео, бәрін. Осын бәріне қалай үлгіресің сен, айтшы маған? На, өзім үлгілем. Үлгіресің. Қиын емес бі? Ең қиыны не, видео түсіру? Оңай емес қой негізінде? Найт. Ұнайды? Кім түсіріп тұрады? Өзің түсіресің бе? Папа түсіреме, мама түсіреме? Емалет мама. Мама? Елмұрат ағасы бар, сол екеу өтеді. Ағасы бар екен ғой. Ал сен әдемі білейсің, е? Сол білерді саған кім үйретті? Өзің үйреттім. Өзің үйреттің ба? Маған да үйретті аласың ба? Үйретті. Үйретті шында. Үйреттесің ба қазір? Е?
А? Жүр онда үйренейікші екеніз. Жүрам, сахнаға барайық. Сен маған үйретесің, е? Жүр кетік бұлай, барамыз асықпай. Ал, құшымет танытыңыздар. Аделя, Астарлы қаттың сахнасында қазір маған бейіретеді, е? Ал, Аделя, дайынсың ба? Қалай тұрамыз? Маэстро музыка дейміз ба? Қайнеке, бізге әдемі музыка беріңіздерші. Кез көрді қарағанда, сұмиясың мен қарағанда, сенігінде жүрек соғат, ойнағандай бар абанда. Кез көрді қарағанда, сұмиясың мен қарағанда, сенігінде жүрек соғат, ойнағандай бар абанда. Сенігінде жүрек соғат, ойнағандай бар абанда. Аделяға қошеметіміз, қошеметіміз. Аделя, мен сенім қайталауға тұрысып жатырмын, бірақ қиын екен. Видеода түскенде ең бастысы не сонда? Аяғың мен бұлай селкілдетіп тұру керек бі? Оңға, солға? Сол бастысы ма, әлде тағы да не істеу керек? Тағы видео түсіру керек. Тағы видео түсіре беру керек, е? Не құрылым көп түсірсең, со құрылым жақсы ма? Таң ертең түсіру керек бе видеоны? Кешке де түсіру керек бе видеоны? Тамақ жеп жатқанда түсіру керек бе видеоны? Көрдіңіздер ме? Видео бізге артық етпейді, көптік етпейді ешқашан. Солай ғой. Біздің сарапшыларымыздың қатарында Аделяның инстаграм аккаунттарына, тиктоктарына жазылғандар бар ма екен? Бар, бар, бар. Бар ма? Ал, айтып берсеңіз, неліктен жазылдыңыз? Қанша фолловері бар бұл арудың? Білесіз бе? Оқырман саны ма? Я. 160 мұнан асыңыздар өже? 170. 170-ден асыңыздар. 173 мұн. Алтайдан бер араласым, бір алтай көремінде болды ойым. Неліктен жазылдыңыз? Бұл контент сізді неліктен еліктіреді? Аккаунт несімен қызық сізге? Ерекше қыз, тымтатты қыз. Бір қарағаннан бауыра болды енді. Өте жақсы. Жүре ғой, жүр. Папаңызға барайық. Ал, папасымен де енді жақынырақ танысайық. Қызыңыз туралы айтып берсеңіз. Неше баланың әкесі сіз? Аделя сіздің нешінші балаңыз? Тұңғыш баламыз осы Аделя. Аделяны өзі видео түсірем деп, тикток нелерін қарайды үйде. Өзі қарайды да. Бір екі рет қайталайды да. Жанағын түсірем дейді өзі. Сразу тиктокқа салып, сүйтіп-сүйтіп, өзі қазір билеп, тегін оңай жүре береді, өзі қысылмай билей береді. Любой бейіне жанаға жақсы билейді. Бұл сонда папасынан дарыған өнер ме, әлде мамасынан дарыған ба? Ол жағын білмейм, қатты билек қоймаймыз соншалықты. Өзіңіз қай салада қызмет етесі? Әлде бір медиаға қатысыңыз бар ма? Диджитал әлеміне? Жоқ, біз үйде сол. Шаруашылығы. Алғашқы видеоны қашан жүктей бастадыңыздар? Осыдан бір жыл бұрын ғой. Бір жыл бұрын бастадық. 4 жасынан бастадық. Содан, несі, просмотр дейді ғой. Просмотрлары жинала бастады, жақсы. Одан кейін ұжы адамда қызығушылық пайда болады ғой. Өзі де сала береді, папа, давай мен сала бердік. Енді оқырман саны аз емес екен үшін айтқан кезде, оның барлығында монетизациялауға да болатындай. Қазіргі таңда, мәселен, Аделяға бір құда түсіп, бір жарнамалық агенттіктерден бір сұныстар келіп жатыр ма? Сұныстар келіп жатыр, е? Арқалай, неше түрлі сұныстар келеді? Бұлаша айтқанда, қызыңыз қазір... Өз күнін өз көреді, өреді? Өз күнін өз көреді. Бізді асырайды. 5 жастағы қыз өз күнін өз көріп жатыр. Өз кейімдерін, өз ақшасы өзіне кетеді. Күшті. Өз кейімдерін өз алып. Сонда шамамен егер осы ақша туралы айтатын болсақ, қанша тауып жатыр қызыңыз осы 5 жастағы? Оны айта алмайсыз. Айта алмайсыздар. Бірақ мынау кейімі, тамағы... Өз тамағы бәрі өзінің ақшасы. Халқымызда ырым, наным, сенім бар ғой. Егер кішкентай осы баланы бір видеоға шығарсаң, көз көреді деген сияқты, көз тиеді деген сияқты. Осындайға сіздердің бір түсініктеріңіз қалай? Оған аса қатты мән бермейміз де.
оған адам самовнушение дейді, оған да нетпейміз, қатты ойламаймыз да. Жақсы. Бүгін біздің студиямызда білікті психолог, балалармен жұмыс жасайтын Бақыт Дастан қызы келіп отыр. Бақыт ханым, жалпы міне наным сенім туралы айтатын болсақ, сіз өзіңіз видео арқылы балаға көстею мүмкін дегенге сенесіз бе? Енді мен ондайға сенбеймін. Себебі ол адамның ішкі жаңағы несі ғой, самовнушение деп айтып отыр, самовнушениесі, егер сондай негатив ойлайтын болса, әрине ол орындалуы мүмкін, бірақ та олар позитивно ойлап тұр. Осы жолда мен папасына бір сұрақ қойғым келіп тұр енді, папасына. Жаңағы мам, көп жағдайда бұғанға дейін осы болар бала хабарына келіп жүрген кезде, мен бір-екі папаларды кездестіріп қағам осы соңғы кезде. Сіздің папа, мамасы емес, папасы шығып сөйтіп жатқан әрине өте қуантарлық жайы, бірақ осы сәтте папасы қандай сезімде екен, себебі психологтар сезіммен жұмыс істейді ғой, жүрекпен қалай қабылдап тұр екен осы баласының осындай билеп жатқан сәтін, Қазақстандау бүкіл республика көріп жатыр, басқа елдер көріп жатыр, басқа мемлекет көріп жатыр. Сіз қандай сезімдесіз қазір қызыңыздың осындай жағдайын көріп отырған кезде? Қандай сезімдесіз дегенде, конечно, жақсы сезімдесіз ғой, балаң көтерілсе өзің мақтанышың ғой. Жақсы. Ал енді сіздің бұрын нереализованный мечтаңыз болды ма? Бір, әй, осындай бір арманым бар еді, орындалмай қалды, қап дейтін бір бала кездегі бір арманыңыз бар ма? Ондайды есте жоқ, шыны керек. Бәлкім атақты болғыңыз келген шығар. Болды ғой, иә, атақты, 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 атақты болғыңыз келді, тамада болғың келді мысалы. Көрдіңіз бе? Соны бейсаналық тұрғыда сіз жаңағы балаңыздың проекциялап балаңыз, қызыңыздан көріп тұрсыз. Сондықтан қызыңыздың осындай болғаны, как будто кішкентай кезіңізде бір өзім жетпей қалған арманым ай шіркін деген сияқты сезімде отырсыз ғой қазір. Иә, біз тура таптық енді. Жақсы, өте қуаныштымын. Ал бала үшін Бақыт ханым, сіздің ойыңызша ауырлық етпей ме? Негізі бірақ ойнап күліп, 5 жасқа дейінгі бала негізі өзінің өмірі болу керек, бірақ та бұл жаңа ойнайтын болса, өзінің басқа жеке комфортно чувствовать ететін болса, онда болады. Рахмет. Талғамың өсе берсін, контентің көбейе берсін, оқырмандарың көбейе берсін, ал сен сұлу қыз бола бер әрдайым. Қылығы тәтті, видеолар сәтті болған жас жұлдыздар, астарлақ қатты азаған жарнамадан соң таныстығымызды жалғастырамыз. Алидің видеоларын қазір бірге көрейікші. Менің ойымша сіздер де таң қаласыздар. Бір қолыммен әжімен істеймін. Нүлпет бұтылкеге әжімен істеймін. Оп, оңай көтеріп жатыр. Біреу алақанмен, содан кейін кистемен, сосын саузақпен істеймін, сосын жұдырықпен, мына екінші жұдырық, сонымен мынандай жүрек. Брат! Қандай сен кереметсің жаным ау. Оның арманы асқақ, ал қимылы ширақ. Атақты Мұхаммед Алидің жолын қуған 10 жастағы алматылық Али спорт залынан бір елі ажырамайды. Қатарластары сынды асыр салып ойнауға да құштар емес. Себебін білу үшін себепкердің өзімен таныса. Болашақ боксер Али Досманды студияға шақырамын, қарсы алыңыздар. Али, сәлеметсің. Сәлеметсің, бауырым. Қош келіпсің. Қал жағдайың қалай? Жақсы. Қалай жеттің? Жақсы. Қай жақтан келдің? Осы Алматы облысынан келдім. Станция Шамалған ауылынан. Қай жақтан? Станция Шамалған. Станция Шамалғаннан? Иә, жүрек жолы станция. Өте жақсы. Жасың қаншада? Онда. Қай мектепте оқисың? Ыбырай Алтынсаринда. Қай класта? 4-ші сыныпта. Сенің де инстаграмың бар екен ғой, иә? Иә. Оны өзің жүргізесің бе? Мен түсіремін видео, тәтем салатын. Күшті-күшті видеоларды көріп, мен айтқан таң қалдым шын айтқанда. Соның бәрін өзің жасайсың ба? Иә. Сенің видеоң ба? Иә. Монтаж емес пе? Жоқ. Еш монтаждамай сала бересің бе? Жоқ, монтаждамай. Ендеше, қымбатты көрермендер, Алидің видеоларын қазір бірге көрейікші. Менің ойымша сіздер де таң қаласыздар. Ал Али жаным, отыра ғой. Ал біз сенің инстаграмға салған видеоларыңды бірге көреміз. Али Досман, 10 жастағы алматылық оқушы. Ойын жасында болса да оның оған уақыты жоқ. Себебі баланың басты арманы Қазақстанның атын жер жаһанға мәшһүр ету. Күнін спорт залында атырып, хәм батырып жүрген болашақ батырдың спорттағы жетістіктері көп.
Баланың батырлығын бағалап жатқан спорт майталмандары болашағынан зор үміт күттіреді. Әлеуметтік желі қолданушылары да қолдап жатыр. Бүгінде Әли 20 секундта 30 рет серпіліс жасап, нәтижелерін күн сайын жаңартуда. Кет. Керемет, Әли. Негізі үшін айтқан кезде, бұл ең оңай ғой сен үшін, е? Ең оңай деген, кішкене қиынды. Кішкене қиынды. Ал ең қиыны қайсы? Ең қиыны ролик жасау. Қалай? Ролик. Ролик? Ол дегеніміз не? Ол екі сайдың бар, ортасында дүңгелек, оны байына сұқтайсында. Сол ең қиыны. Тоғыда. Сен жалпы не істей аласың? Қандай трюктарды орындай аласың? Айтберші маған? Аяғымды көтеріп, қолыңмен аджимани істейм. Аяғыңды көтеріп, қолыңмен аджимани жасайсың? Сонда екі қолыңмен? Екі қолыңмен ойнаймын. Брюсли сияқты. Аяғымды көтеріп, аджимани істейм. Тағы? Тағы? Бір қолыңмен аджимани істейм. Бір қолыңмен? Нөлпет бутылкаға аджимани істейм. Мен сенен қорқып отырмын шын айтқан кезде. Қолыңмен жүрем. Қолыңмен жүресің? Е. Екі аяғын көтеріп қойып? Е. Керемет. Тағы? Аджиманиден алты түрінен істейм. Аджиманияның алты түрі бар ма? Е, ауыстыр. Қалай қалай сонда? Біреу алақанмен, содан кейін кистамен, сосын саусақпен істейм, сосын жұдырықпен, мына екінші жұдырық, сонымен мынандай жүрек. Сосын шпагатқа отырам. Сосын шпагатқа отырасың. Медаль. Қошеметтемейсіздер ме? Мен ойымша, Максердің барлығы сенің сөзіңе бір сенбей отырған сияқты. Не істейміз? Дәлелді. Дәлелдейміз? Енді ше? Сақына. Сенікі, Әли Досман, Астарлы Қатын студиясында. Қандай сен кереметсің жаным ол. Міне, студиядағы қошеметтің бәрі. Саған арналады. Шошаған жоқсың ба? Отыра қой жаным. Ал, бүгін біздің студиямызда таяуда Қажымұқан Мұңайтпасовтың мерейтойына орай түйені көтерген палуан ағамыз келіп отыр. Темір аға, мен ойымша бұл сіздің болашақ шәкіртіңіз бүгін біздің студиямызға келіп отырған, оның шеберлігіне, өнеріне қандай баға бересіз? Балаға ең бірінші білім берместен бұрын тәрбие беру керек. Тәрбиесіз алған білімнің адамзаттың хас жауы деп. Сондықтан міне әр қазақтың баласы осындай тәрбиелі, білімді, білекті болу керек. Болашағың жарқын болсын. Мен осы баламызбен бір трюк көрсетсем бола ма? Әли. Рұқсат. Әлиге. Рұқсат па? Мен өзім арнайы. Я деп тұр жаным. Бара ғой. Әли, рұқсат. Әли, Досман және Темір студиясында. Осындай, мен осындай кішкентай батырларды іздеп жүрем.
айналайын, Али, болашағың қалды да. Құдай қаласа, бірге талай-талай шыңдарды бағындырамыз. Кел, Али. Али Батырға. Али, екі қолды жұмамыз. Мынау қолындағы 200-дік шеге, ош шегеден арнайы Алиге, барша қазақтың батыр жігіттеріне арнайы темірден тұмар тігіп жасап берем. Сондықтан қолдап отырыңыздар. Кеттік. Али, қалай жаным, қорқа қанжасың ба? Қорқпайды бұл бала, батыр ғой. Әнеке, ағасы темірді майыстырып жатыр. Алиге өз қолымнан темір тұмар жасап беремін деген ниетпен. Али Досман, рекордсмен, ағасының киығында отыр. Біз қай кездерде осындай батыр нелемізге үлгі болу керекпіз. Бізге үлгі Қажымқан Мұңайтпасұлы. Биыл Қажымқан Мұңайтпасы атамызға 150 жыл. Сонда барша қазақстандықтарға биыл спортпен шыңдалып, біліммен нұрланып, әлем ареналарында осындай бабаларымыздың сара жолдарын арғарай қайталап, осындай інілерімізге үлгі көрсетіп, атамыздың жасаған шет мемлекеттерге бар темірден иіп берген болашағы жарқын болсын. Әрқашанда темірден мықты болып жасай берсін қазақ. Әумин, айтқаныңыз келсін. Шағын жарнамадан соң талантты қан талатты балалармен сұхбатымызды жалғастыратын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Біз жақсы адамдарымыз, біз мықтымыз, қазақпыз. Бізді жаман ауру сақтап қалсын бізді. Мынау аспында Құдай атамыз сақтап қалатын шығар бізді. Олай, сен үйреттің ба деді? Жоқ, мен үйреткен жоқ, өзім түсіргені дедім. Екі күннен кейін біз звандап тұр, сенің інің екі күннен бері интернеттің жұлдызы болып жатыр деді. Қандай вирус туралы айтып жатырсың? Коронавирус. Коронавирус. Сол коронавирустан сақтануымыз үшін, қорғануымыз үшін біз не істеуіміз керек? Қолға антисептик себу керек, маска киіп жүру керек. Елім аман болсын дедім, менде сиқырлы таяқ болсын дедім, мына ауру кетсін дедім. Біз қазақпыз, және біз жеңіп шығамыз. Түркістандық білдіршінің дәл осы сөздері карантин кезінде мұқалған ел жұртың көңілін аулап, үмітін жақты. Инстаграмнан елге ақ жарма тілек арнаған авторға әлеуметтің де ықыласы ауды. Келесі кейіпкерімізбен таныспас бұрын видеоны тамашаласақ. Менім інім Әлиқан, менім атым Таңнұрым. Біз екеуміз отырмызда далада, біз айдалада отырып, біз айдаланып істейміз. Біз жақсы адамдарымыз, біз мықтымыз, қазақпыз. Бізді ауру, мына жаман ауру сақтап қалсын бізді. Мынау аспында Құдай атамыз сақтап қалатын шығар бізді. Аспында Құдай атаға былай тілеңіздер. Бізді бұйыртан қорғап қалыңыздар солай-солай деп айтыңыз. Сонда олар бізді, біз қазақ бұрын, әлі талай соқсамыз деп, біз қазақ бұрын, қазақстан қорғамыздар деп айтыңыздар. Сонда біз бұйыртан аман соғамыз, екі бұйыртан да. Біз қазақ бұрын, және біз екі бұйыртан да аман боламыз.
Деп, өзінің ақ жарма тілегін айтқан, осы бір жеткінше көпшіліктің жүрегін баурап алғаны сөзсіз. Ендіше бүгін таң нұры бүгін біздің студиямызға келіп отыр. Таң нұры Ұлан және оның анасы Гүлстан Махашеваны астарлықатын студиясына шақырамын. Видеоның авторлары бүгін біздің студиямызға келіп жатыр. Сәлеметсіз бе? Қал жағдайыңыз қалай? Жақсы. Қош келіпсіз. Жолдан шаршаған жоқсыз ба? Қуанып тұрсыз ба? Қорқып тұрған жоқсыз ба? Менің сұрақтарыма жауап бересіз бе? Ендеше бастайық. Отыра ғой жаным. Гүлстан ханым, астарлы ақиқаттың студиясына келіңіздер деген кезде қуандыңыздар ма? Әлде Али сияқты біраз ойландыңыздар ма? Әрине, қуандық. Жалпы осы видеоның таралу тарихына тоқталып өтсеңіз, өйткені шыны әнде ешкім ойламаған шығар, соншалықты хайп болып барша қазақтың ұлысындағы видео болады деп. Көктем уақытында алғашқы карантин жарияланған кезде, қалатты күл ауылды жердің өзінде қатаң түрде карантин болды. Тіпті ауылды жердің өзінде көршілер бірінің бірі кірмейтіндей бүкіл халық қорықты ғой ол кезде. Біз өзіміз үлкен әулетпіз. Сол үлкен қара шаңырақта Нұрпейіс деген қайным бар. Соның баласы күнге үйге қашып келеді осымен ойнауға. Ауылда ешкім-ешкімен кірмейді ғой, бірақ ол күнге қашып келеді ойнауға. Сонымен екеуі өздері көшеге шығып отырып түсірген видеолары ол. Ешкім Адияны түсір демеген. Өзінің періште тілегі. Мен өзім мұғалім болғандықтан, бізде ауылымызда интернет нашарлау. Күнделікті оқушыларыммен сабақты WhatsApp желісі арқылы оқимыз. Сонымен күнделікті балдардың үй тапсырмасын қабылдау үшін мен галереямды, телефонда галереямды тазалап отырам. Кезекті кезде тазалайын десем, жаңағы осының видеосы тұр. Түсіргенін қара дегенде өзім інім бар өрістем. Әнеме жібердім, қызымның түсіргенін қараш деп. Олай, сен үйреттің ба деді? Жоқ, мен үйреткен жоқ, мен өзің түсіргені дедім. Бірақ әнеме бұны ешкімге жіберме деп айтпаған мен. Екі күннен кейін әніміз звандап тұр. Біз енді интернет нашар болғаннан кейін білмейміз ғой шығып кеткенін. Екі күннен кейін әніміз звандап тұр, сенің әнің екі күннен бері интернеттің жұлдызы болып жатыр деп. Алғашында ата-ана ретінде сәл ренжідік, енді біз жаңа тіл көз деп атсыздар ғой. Біз ренжідік. Кейін өзім ол Рамазан айы болатын. Сосын өзім анам студияда отыр. Қызым, неге ренжисің деді. Бұл анаңызға қошемет танытайық. Сәлеметсіз бе, апа, қош келіпсіз. Өзім анам айтты, қызым, неге ренжисің? Бүкіл қазақ елі қызыңа сүйсініп отыр. Комментария 99% жақсы тілектер айтып жатыр. Рамазан айындағы тілектер періштен құлағына шалынады. Неге ренжисіңдер? Ренжімеңдер деп анам қолдау білдіргеннен кейін көңіліміз орнымызға түсіп. Одан кейін қыздың өзі үйрене бастады, мама, не жазып жатыр екен мен жайлы интернетте? Не айтып жатыр халық мен жайлы деп сұрайтын болды. Шыны тарихы видеомызда. Таңнұры, сен жасың қаншада? Жетіде. Жетіде, демек сен мектепке барасың ғой? Иә. Қай сыныпқа барып жүрсің қазір? Екінші сыныпқа. Оқи аласың ғой? Иә. Сонан әлгі комментарийлерді оқып шықтың ба? Иә. Не жазып жатыр халық? Оны маған анам айтып берді. Ұнап жатыр ма енді? Иә. Соған қай саған бір тілегі, немесе бір кімнің не жазғаны ұнады? Маған бәрінікі ұнады. Бәрінікі ұнады, керемет. Таңнұры, айтпыршы жалпы осы видеоны сен қалай түсіріп едің? Мен жай ғана ініме ойнап отырдық. Біз үйден анамның соткасын алдым, әдейі алып, күштің үстінде отырып түсіргеміз жай ғана. Осы бір осылай деп айтайын деп ойлаған жоқсын ғой, а? Видео қосылған мезетте айта бастадың ба? Иә. Ал қандай вирус туралы айтып жатырсың? Қазір ауру болып жатыр ғой, соны айттым мен. Қандай ауру болып жатыр сонда? Коронавирус. Коронавирус. Ұнамайды ма саған коронавирус? Жаман бекен дейді. Иә, жаман. Жаман. Сол коронавирустан сақтануымыз үшін, қорғануымыз үшін біз не істеуіміз керек? Қолға антисептик тегіп, маска тағып жүру керек. Түсіндіңіздер ме?
Так, да, хотела байчи, коронавирус там сахтан уж не услай, услай с тебя грек. Так, а она это жирше? Колга антисептик с тебя грек, маска кип жиру грек. Өте жақсы, сен үнемі қолыңды тазалықта ұстап, маска киіп жүресің бе? Иә. Yeah. Молодец. Ал Құдай атадан сен не сұрадың? Мен бәйтерекке барған кезімде қолымды қойдым да үш тілек айттым. Елім аман болсын дедім, менде сиқырлы таяқ болсын дедім, мына ауру кетсін дедім. Ал қандай сиқырлы таяқ ол? Сиқырлы болды. Менің айтқан тілектерімді орындайды. Егер сенің қолыңда қазір сиқырлы таяқшаң бар болса, қандай тілек айтар едің? Елім аман болсын деймін, мына ауру кетсін деймін. Жаным сол, көрдіңіздер ме? Өзіне емес баршамызға өзінің ақ ниет тілегін айтып жатыр. Рахмет саған. Таңнұраның осы видеосы әлеуметтік желіге шыққаннан кейін бірқатар жобаларға түсіп үлгерді. Қазір біз сол бір шығармашылықтың куәсі болайықшы бірге. Біз мақтымыз қазақ. Бізді ауру, мына жаман ауру сақтап қалсын бізді. Мынау аспында Құдай атамыз сақтап қалатын шығар бізді. 7 жастағы түркістандық Таңнұрының бұл видеосынан кейін ата-анасының телефонына тыным жоқ. Кенше балалары жайлы бағы гүлдері жарыса жазуда. Әлеуметтік желіде әлеуметтің назарын іліккен видеоға танымал ел ағалары мен түрлі парақшалар репост жасады. Ал пост ақжарма комментарийлерге лық толы. Өскенде журналист болады. Жаным сол, қазақ деп соққан жүрегің, көршінің баласын інім деген сөзіңнен осындай адал қазақтар көп болсын. Ақылыңнан айналайын, інің екеуің аман болыңдар. Көкірек көзі ояу екен. Таңнұрым бүгінде бірқатар жобаларда төбе көрсетіп өнерін шыңдап жүр. Жақында тағы бір республикалық арналардың бірінде қылықты қыздың қатысуымен сериал жарық көрмек. Өте жақсы. Таңнұры, бүгін біз сенімен бірге ойнап көрсек. Дайынсың ба? Иә. Yeah. Өте жақсы. Сен негізі қысқа, нұсқа әдем жауап береді екен. Ендіше, мен қазір мынау экранға бір мультфильмді көрсететін боламын, бірақ дыбыссыз. Ал саған қойылатын талап оны дыбыстау. Иә? Yeah? Жарайды. Келісеміз бе? Иә. Yeah. Ендіше, бастайық. Кел, менің жаныма кел. Жақсы көріну үшін. Ой, мынау қандай тамақ, үйсі бүртілді екен, демеші қоянам. О, тәттілер, осыларды мен қаша жасаймын, көп қосайын. О, тәтті, үйсі күшті екен, көп қосайын, жиен енді. Тәтті болған шығар, ням-ням-ням. Жаным, сол! Даусыңнан сенің айналайын. Фай-фай-фай көстімесін саған. Сенің даусың өте әдемі, сен өте ақылдығысың. Мен сенің болашағыңа сенемін. Еш уақытта шаршама, жақсылап оқы, ата-анаңды тыңда. Келістік қой? Иә. Yeah. Қарап ол. Бұл кішкентай балапанымызға осы бойындағы талантын, бойындағы дарынын тек қана дұрыс бағыт беріп, алдыға қарай дамыту бұл сіздердің қолдарыңызда. Мына жапондықтардың бір кітабы бар. Үштен кейін кеш деп аталады. Сол кітапта жазылған баланың дүниеге келгенде туылғаннан 3 жасқа дейінгі ой қабілетінің дамуы мен оның 4 жастан 16 жасқа дейінгі ой қабілетінің дамуы пара-пар дейді. Демек, дәл осы кезеңді сіз қолдан тайдырып алсаңыз, онда сіз балаңыздың өсіп өркендеуіне
артық көптеген күш жұмсайтын боласыз. Ал енді дәл осы кезеңді сіз ерекше бір көңіл бөліп, баланың бойындағы қабілетін дамыта білсеңіз, онда сіз ұрпағыңыздан үлкен жетістік көріп, мақтанып марқайып отыратыныңыз сөзсіз. Таңнұр, айта қойшы, сен өскенде кім болғын келеді? Арманың бар ма? Өскенде режиссер болғын келеді. Режиссер? Бәсе болады ол. Режиссер отырмыз. Нұрсұлтан қаласына барып, сиқырлы бөлме, құрышақтар құпиясы несіне, проектісіне 50 серияға түсіп келді. Сонда режиссер Бота деген апайы болды. Нұрсұлтан қаласынан келгенде сол кісіге еліктеп, мама, енді мен режиссер болам деп келді. Жақсы, ендіше болашақта режиссер Таңнұрдың көркем туындыларының барлығымыз бірге куәсі болайық. Бұлар елдің балалары жаңашылдыққа құштар. Келесі кейіпкер 8 қырлы, 1 сырлы. Шағын жарнамадан соң танысатын боламыз. Жеңісің Чебайбектің басы ғой. Қартыңнан саған. Дина тәте, сізге бір сыйлығым бар. Иә. Махан. Наны өзің салдың. Иә. Ешқандай үйірмеге, арнайы бір мамандарға барып көрген емес. Ешқайда қатыспадым. Көбісі шындай ойлайды бұны. Егіз бұл салынған сурет. Қарашы, көлеңкесіне дейін көріп тұрсыңдар ма? Мен таңғас. Бірақ маған қарауға болмайды, мен орамынан мүшкін. Қарауға болмайды? Картоннан костюм жасап, қарындашпен суретке жан бітіретін боз балар. Алматылық Рауаш Жарылқасымовтың 10 саусағынан бал тамғандай. Тик-токта ол түсірген ролик трендте, ал фолловерлер оның өнерін қайталауға тырыспағады. Болар бала таланты жеткіншекпен таныспас бұрын өнерін дәл қазір үлкен экраннан тамашаласақ. Өзіңнің суретіңді сала аласың ба? Иә. Мынау менің шашым, енді құлақ. Енді көзім, енді мынау менің ерінім. Қалай, ұқсайын ба, жалпы? Бәйтерікті жасашы. Міне, достар! Ал енді ашамыз. Сонымен бес аспап бала Рауаш Жарылқасымов Астарлы Қатым студиясында қонақта. Қарсы алайық. Рауаштың көтеріп келген тосын сыйлары көп сияқты. Сәлеметсінде. Қош келіпсің. Бара қой, мен қазір тағы да бір қатар заттарымды алып келе қояйын. Қошемет, қошемет танытайық қонағымызға. Рауаш, бұл сенікі. Иә, бізге өте бір ерекше заттармен келген сияқтысың. Бұл не? Бірден атап өтсең. Бұл менің қалысы болды. Өнерім, менің хоббиім. Мен осында заттар жасаған ұнатам. Яғни картоннан жасалған ғой? Иә, бұл Жеңісің Чебайбектің басы ғой. Картоннан жасалған. Али, кейін көргің келе ме? Жоқ дейсің бе? Жарайды. Бұл саңын қолы жезде жалайтын. Бұл да картоннан жасалған, иә... Еренбең еш. Мұнан коробканы жасалған машина, өзім істедім. Асында осында несі бар. Моторы. Талант. Түреді ғой, кәнеке? Ақырын жүрі. Ау, сәт сапар. Өші. Үрмі? Қағазы жасалған. Мен картонда жасағым кел. Укулеле дейді ғой, кішкентай. Сондай гитара. Мынау картон, ал мынау резинке кәдімгі, иә? Иә, картонда жасағым бәрі. Қараңыздаршы. Қолынан бал тамған келер ғой.
алмамын сүйлеттерім ішінде қазы көрсеттім олы. Ашып көрейік? Да. Дина тәте, сізге бір сыйлығым бар менің. Да? Не? Вау! Қарайбыздаршы! Анып ұқсай ма? Раваш, мұны қайдан көріп салдың? Айтшы маған? Күліп тұрған кезде ұсталып. Кеше инстаграмыңызда көрдің сіздің. А, инстаграмыма қарап салдың ғой. Да. Рахмет, көп рахмет саған. Сізге рахмет, тәте. Өте тәнтімін, ризамын. Мен сізге. Рахмет, біздің музейімізге Астарлы қаттың мұражайына қойып қоятын боламыз, е? Ал бұл идея шабыттанып салған суреттерің ғой, е? Кел екеміз бірге көрсетейік. Бәріміз көрсін, жүр, сахнамыздың ортасына шығайық. Бұл үлкен өнер, қажырлы еңбек. Көзі мен олек бір жеді оқиды, қатысқан, бір таныстар көп деп, бірақ мен олден емес. Барлығы өзім салдым, самоочқамын. Наны өзің салдың? Иә. Ешқандай үйірмеге, арнай бір мамандарға бар көрген емес? Жоқ, ешқайда қатыспадым. Сурет салу? Несімен айтсаған? Сурет салу, ол менің бала кезім келе жатқан. Нау кәдімгі қара қарандашпен салынған ғой, е? Иә. Қанша уақыт мәселен? Ол шабыт қой, е? Әр қалай уақытта салу. Асықпа, асықпа, мен мұқият қарап жатырмын ғой. Қараңыздаршы? Түстік палитрасына, натюрморт. Жалпы осы суреттерді салып жатқан кезінде сен бір бөлек әлемге еніп кетесің бе, қалай? Өз әлемде отырам, үйден шықпайым, достарымын көп араласпайым, неге? Осы қарыпқадан... Бұл Алматының таулары? Иә, Алатау. Алатау, жақсы. Бұл үйдегі шайнек. Иә, үйдегі шайнек. Каспи? Я Каспи был. Но гипс деген аталар. Қараңыздаршы. Жұнап жатыр ма? Керемет, керемет. Талмалды сөрет бар осыны. Крик деген. Осы сөретіне қайталап салып көрін деген менде. Талмалды сөрет жедім. Мына өзімінен салған сөрет. Мені патриоттық рухтағы Қазақстан. Дай қаға бір сөретім бар. Молодец. Мына өзім кішкете скетч болғым. Өзім қатты ұнай, осы кітапша, ішінде суреттерім бар. Мақты. Бұл біздің қазіргі кішкентайларымыздың бір ең сүйікті кейіпкерлері ғой. Тіктокта маған айтет, ана суретті салшы, мына суретті салшы деп. Мен соған айтқандарын орындайым. Айна қатесі салынған ғой мынаның бәрі. Және менің бір ерекше суреттерім бар да, көрсеттің не өттірсін дізері. Міне. Көбіш ақшын бері олайды көні. Егіз бұл салынған сурет. Қарақшы көленкесіне дейін көріп тұрсыздар ма? Бұл 3D сурет еді негізі. 3D сурет. Шын сияқты. Шын сияқты. Действительно, жақсы қоған сияқты. Құсын бәрін қалай үйреніп жүрсің? Ол қалай сұны. Көп не сурет сала бердім, берілмедім. Ешкімді тыңдамадым. Қараңызшы, құрымның қасық тұрғаны. Құрымның қасық тұрғаны. Мені таңғас. Жоқ. Бірақ маған қарауға болмайды, мен орынан мүшкені. Қарауға болмайды? Жақсы, Раваш. Төрлер, тағы да саған қоятын сұрақтарымыз бар. Біз сені инстаграм арқылы таптық. Осы бір өнеріңді, шеберлігіңді көріп, таңдай қақтық. Әлеуметтік желіні жүргізіп жатқаныңа қанша уақыт болды, және сол бір желінің сенің аккаунтының саған бір септігін тигізіп жатқан жайы бар ма? Иә, жайы бар. Көп септігін тигізіп жатыр. Мен осы TikTok-ты бастағалы таңтардың 5-іне бастадым. Сондан бастадым. Барлығы сондан бастағалы TikTok-тан не? Барлығының TikTok-та кордон адам дейді. Картоннан жасаған адам дейді бәрі. Яғни сен үйде картон болса, оны тастамайсың ғой? Иә, тастамайын еш. Барлығын кәдеге жаратасың? Иә, керек. Ау, бұл бұйымдарды сатуың мүмкін бе? Бұл негіз, өзімден сатқың кемейді ше. Өйткен ақшаға қызықпайым, байлыққа қызықпайым.
Өйткені шын айтқан кезде, егер дүкенге баратын болсақ, нау, мәселен, шлемнің бағасы удай. Бұл ручная работа ғой. О, сата несін қазір. Кішкен не келетті маған тәжірибе. Бұл өткені кардоннан жасалған, бұл сынып қалады, су тесе еріп қалады, сондай. Алда уақытта темірден жасалым керек отыр бұл неларды. Өте жақсы, өте жақсы, дұрыс. Одан қайта, расында да табыс көзіне айналдырға болады екен. Және мамасынан берілген деп айтып отыр ғой. Яғни генетикалық тұрғыдан алып қараған кезде ер бала мамасының қасиеттерін өзіне сіңіреді. Ол бір ұрпақтан кейін жақсы үлкен жетістікке жетеді. Бір ұрпақтан кейін жаңағы қозат дейді ғой, енді жақсы болады. Сосын кейін негізінен мынандай да бар да, көп балалы отбасынан шыққан балаларда жетістікке жететін мотив өте жоғары. Бұлар да табиғи түрде өте жақсы. Ешкім жаңа дамытпаған, не қылмаған, табиғи тұрғыда өте жақсы дамыған. Өзінің табиғи таланты бар. Бірақ қазіргі уақытта көрдіңіз бе, бұны әрі қарай дамытам деп отыр. Яғни бұны ол бизнеске айналдыру керек, ақырында бұған консультация беру керек. Ақырында өзі бір затын сатқаннан кейін ол дәмін өзі сезетін болады. Себебі әрбір адамның еңбегі ол бағалы. Білімге, өнерге, спортқа құштар болайық. Сәлемің жұлдызы. Папама, әжелеріме, ата-апаларыма, достарыма сәлем жолдаймын. Ағай апайларыма сәлем жолдаймын. Я, мен де Таңнұрымның ағай апайларына сәлем жолдаймын. Әли, сен кімге сәлем жолдайсың? Мен бірінші өз отбасыма сәлем жолдаймын, сосын бокстан, күрестен беретін ағайлармен балдарға сәлем жолдаймын, сосын өз туысқандарыма сәлем жолдаймын. Мен де сәлем жолдаймын сіздерге. Женісті күндер көп болсын, осындай әдемі күшті мұқты шәкірттеріңіз көп болсын. Ал сіздер осындай балаларымызда тәрбиелеуден шаршамаңыздар, еш қашанда. Рахмет сіздерге. Раваш. Мен біріншіден барша Қазақстанға сәлем жолдаймын. Және оқырмандарыма, қарағандыларыма сәлем жолдаймын. Білекке сенген заманда ешкімге есе бермедік. Білімге сенген заманда қапы қалып жүрмейік. Заман өзгергенімен біз өзгердік пе. Болашағымыз жарқын болсын десек, бүгінгі балаларды білім мен өнерге, спортқа баулайық. Арқалаған арманнан олар адаспасын.